Ойбай. Кірсем болады ма? Бұл кім екен? Ашайын ба? Кетті башам. Кішкене шашым. Ой, ішінде шляпамды екен. Қалайсыздар? Қош келдіңіз, әже. Жақсы, балам. Бұл шетте не сатасыңдар сендер? Мен теледидарға ақша сатып алуға келдім. Теледидарды. О, теледидар бізде бар. Әр күні сататын едік. Жүріңіз, апа. Отырсам болады ма? Отырсам болады. Қандай теледидар бұл? Бұл үлкен теледидар. Сынбаған ба? Не экраны? Бәрі сынбаған. Онда мен теледидарды алып кетейін бірге. Қанша тұрады бағасы? 10 теңге ғой. Бағасы 10 теңге. Менің балаларыммен келем, теледидарды алып кетемін. Міне ақшасын төлейін сіздерге. Міне. Ой, рахмет сіздерге. Жүр, сіздерді шығарып салайын. Жүр, балам. Міне мынандай есіктер бар. Жақсы, апа. Сәл бол, балам.